Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандының хайуанаттар бағында ягуарлар балалардың көзінше қонжықты жеп қойды. Мен осы халықтан, осы кісілерден келген осы біздің зоопаркқа кешірім сұраймын. Жыл сайын қаламызда өткізілетін облыстық жас қанат 2014 байқауы биылғы жылда өз мәресіне жетті. Шахтер футбол клубының жетекшілері бас бапкер Виктор Кумыков пен Ұлықбек Асанбаевтың Павлодарда өткен жарыста болмағандарының себебін айтты. Қарағандының хайуанаттар бағында ягуарлар балалардың көзінше қонжықты жеп қойды. Оқиға алдыңғы аптаның жексенбісінде болыпты. Бүлдіршіндердің ата-аналары аңдарды үркіту үшін темір қоршауды ұрып соққанымен қонжықты құтқара алмады. Жыртқыш мысықтар ауру туылған қонжықты зообаққа келген тұрғындардың алдында талап тастаған. Ол кезде балалар тым кішкентай аюдың қонжығына қарап тұрған көрінеді. Осы кезде көршілес жатқан ягуарлар қоршаудың арасындағы темір есікті ашып, аяқтарымен қонжықты өздеріне қарай шығарып алмақшы болған. Аңдарды үркітеміз деген қарағандылықтар айғайлап терезені ұрғаннан түк шықпады. Осылайша 15 минут бойы темір қоршауда торуылдаған жыртқыштар дегеніне жетіп, аю баласын жеп қойған. Көмекке шақырмақшы болған адамдар маңайдан бірде-бір зообақ қызметкерін таппаған екен. Ал хайуанаттар бағының әкімшілігі болса, болған оқиға қызметкерлердің қателігінен болған мәлімдеді. Қонжықты, аюдың әлсіз туған қонжықты кісі болған кезінде берген ягуарларға. Оны олар сонымен біздің техника безопасности дұрыс атқармады. Мен осы халықтан, осы кісілерден келген осы біздің зоопаркқа кешірім сұраймын. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев жұмыс сапарымен Жезқазған, Сәтбаев қалаларында болды. Аймақ басшысы осы өлкелердегі өндіріс орындарының жұмыстарын бақылап, қызмет барысымен танысты. Аймақ басшысы бірінші болып Ютария ЛТД жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің базасын аралап, өндірістік бағытқа арнап тігілген киімдерді тамашалады. Жезқазған, Сәтбаев өңірлері облысымыздағы өндірісі дамыған аймақтардың бірі. Бұл қалаларда Қазақмыс корпорациясының шахталарымен бірге киім тігетін өндірістер, көптеген жылыжайлар, автокөлік доңғалақтарын шығаратын зауыт орналасқан. Осы алып өндіріс орындарына бас сұққан аймақ басшысы оның жұмысына 10 бағасын берді. Для строительства многоэтажных домов определена площадка площадью 35 гектаров. Вот смотрите, сразу, чтобы обсуждение было, да, вот верните слайд. Вот это уже оценка, которую вы провели. Да. Уже документы есть. У двух оценщиков есть документы, есть заключение. Для строительства многоэтажных домов определена площадка площадью 35 гектаров, это так называемый микрорайон номер 6. Малоэтажной застройки микрорайон номер 8 площадью 200 гектаров. Облыс басшысы бірінші болып өндірістік киім тігетін Ютария компаниясын аралады. Бұнда жұмыс істейтін 400-ге жуық қызметкерлерге алғысын білдірген Әбдішев алдағы еңбектеріне сәттілік тіледі. Айта кету керек, бұл өндіріс орны еліміз бойынша алдыңғы орындардың бірінде орналасқан. Жыл сайын 730 мыңнан астам арнайы киім тігіп шығарады екен. Проект по фиру все меры государственной поддержки. Это и субсидирование, это и процентная ставка полностью за счет бюджетных средств была построена инфраструктура. Далее по программе «Занятость 2020» на предприятии мы обучили более 100 человек по программе «Занятость 2020». Жезқазған өңірін көкөніс пен ұлытау флора өнеркәсібі қамтамасыз етіп отыр. 15 жыл жай құрамына кіретін бұл шаруашылық жыл сайын 1 гектар аумаққа көкөністер отырғызады. Аймақ басшысы бұның құрылыс нышандарын да аралап қайтты. Кездесу соңында ұйымдастырылған арнайы жиналыста Жезқазғанда атқарылып жатқан істерге баға беріліп, келешектегі жоспар талқыланды. Талғат Қалиұлы, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер сарайында жылдағы дәстүрге айналған облыстық наурыз айтысы өткізілді. Сөз сайысына әр өңірден қара үзіп шыққан 14 ақын жеті жұп көпшіліктің көкейінде тапталған өзекті мәселелерді төрдегі төрелердің санасына көркем тілмен жеткізуге тырысты. Айтысты бағалауға Астанадан келген Ақтангер айтыс ақыны Аманжол Әлтаев төрағалық жасаса, облыс әкімінің орынбасары Бейсенбай Жұмабеков ақындарға тілектестігін білдіріп, жас өрендердің аяқ алысын байқады.
Айтысты ұйымдастырушы Арқа ақындар мектебінің жетекшісі айтыскер ақын Айтпай Жұмағұлов жүргізіп, ол өнердің жілігін шағып майын ішкен сөз зергерлері қазылық жасады. Талай аламаннан олжа салған Аманжол ағамыз өзінің соңынан ерген жүйріктердің әлі талай додада топ жаратынына сүйсінетіндігін жасырған жоқ. Тілеген бауырымыз осы шығып келе жатқан жастардың барлығы талантты Қарағандының намысын қорғап жүрген жастар. Жыр бәйгесінде Дидар Қамиев бастаған ақындар жырларымен қоғамдағы түйінді түйткілдерді найзадай шаншып, көпшіліктің алдына айнадай жайып салды. Шенеуніктердің кресло айырбастауы хоббиге айналған, доллардың да долданып, бағасын шарықтатқан туралы көмейден түйектеліп төгілген жыр легі халықтың жүрегіне құйылып жатты. Өз саласын білмейтін министрлер бір-бір министрлікті басқарады. Министр болу хобби олар үшін. Жоғарғы жақ осылай ластанады. Бір-бірімен орынын ауыстырады. Алда-жалда шешілсе маскалары. Долларды шарықтатқан келімбетіп, халықтың тағдырымен түрел ойнап. Жыр сайысының негізгі тақырыбы ұлыс мереке Наурызбен қатар қаламыздың 80 жылдығы және дауылпаз ақын Сәкен Сейфуллиннің 120 жылдығына арналды. Биылғы айтыстың ерекшелігі тарихта Құлменбет айтысы деп айталатын жанр бойынша финалға шыққандар топ болып айтысты. Сол кездегі ақындардың енді айтысынан гөрі олардың тапқырлығы, суырсалмалығы, шеберлігі танытады. Сол Құлманбет айтысында кім суырылып алдыға шығады, сол өзінің жаңағы мықтылығын дәлелдеп, жүлдеге лайық екенін көрсете алады. Сондықтан да осы айтысты Құлманбет айтысын енгізіп отырмыз. Алла қаласа келесі жылдарда осындай айтыстың көнерген ескі түрлерін, мысалы қайым айтыс, жұмбақ айтыс сияқты, өтірік айтыс деген сияқты түрлерін жай-жай енгізіп келе жатырмыз. Осы Қарағанды бірінші телеарнасында жұмыс істейтін азаматтар, оның ішінде егіздің сынары Аслан мен Жаслан деген азаматқа ерекше рахметімді айтам. Осы айтыстың жарнамасын тегін жасап жатыр. Аузымен құс түстеген ақындар жол ақының бірден 80 теңгеге көтерілгенін студенттердің қалтасын тесіп, тамағына жетпек түгілі сабағынан қалуына себеп болатындығын да атап өтті. Себепсізден секіртіп жолдың құнын көбейтті мінін айтар жалған жарса. Сәті келсе өз өздерін мақтайды ғой, секілді арзан заттың жарнамасы. Көкке шыққан көкелер көбейді ғой, халықтың қалтасына салған қамшауа ей. Ақындардың тіліне тиек болған Қарағандының 80 жылдығына орай ұлттық үлгідегін ақыштардың қаламыза көрініс таппағаны, Metal Steel компаниясының мүгедектерге өтемақы төлемеуі, күнәсіз сәбилердің шетелге сатылуы, тағдыры тығырыққа тірелген халықтың жай күйі де өлең өрнегімен өрілді. Мазақ болып орысқа күніңдер деген жоқ шығар, үндістерге көмірді, кәріске алтын темірді, беріңдер деген жоқ шығар, ұмытып ана тіліңді, ескермей ата дініңді, дәстүріне батыстың, еріңдер деген жоқ шығар, кешегі өткен бабаңның, игілігіне араңның, төріңдер деген жоқ шығар, қазақтың осынау кең жатқан, жеріңдер деген жоқ шығар, өз еліңде жеріңде, өзгелерден жапаны. Жыр додасында бірінші орынды арпа ішінде бір бидайдай жалғыз ару Ботагөз Мұхиден және Қайрат Иманбеков бас бәйгені Дидар Қамиев қанжығасына байлады. Ал шет ауданнан келген Дидар ақынның інісі Ұлан ғасыр көрерменнің көзайымын айналып Аманжол ағасының жеке сыйлығына ие болды. Қарағандының намысын желбіретіп қорғап жүрген менің үлкен дарынды аяулы шәкіртім Дидар Қамиевке бүгінгі айтыстың бас бәйгесі. Тілеген мақсат дейтін ағаларым тұғырда тұрды екілет, тұрды шүрет. Солардың қатыспау арқасында бас бәйге бұйырды ғой тұрды шүрет. Жаңабек Нарф, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Жыл сайын қаламызда өткізілетін облыстық Жас Қанат 2014 байқауы биылғы жылы да өз мәресіне жетті. Екі күнге созылған жарыста талантты дауыс иелері өзара бақ сынасты.
Облысымыздың бар аймағынан жиналған талант сайыскерлердің Жасқанат 2014 байқауы биыл да жоғар деңгейде өрбіді. Әр өлкеден жиналғандардың өнерін арнайы қазылар алқасы бағалады. Қара жалдан келген Сырым Бижансин қарсыластарына сәттілік тілей отырып, халықтан қолдау күтетіндігін жеткізді. Бүгін енді соңғы шешуші тур. Шешуші турды жеңуге тырысам өзім. Басқалар осы қатысушыларға сәттілік тілеймін. Және де бүгін 4-те осы концерттің гала концерті болады, бүгінгі сайыстың гала концерті болады. Соған бәрін шақырамыз, бәрі келсе. Халықтан қолдау күтеміз жалпы. Сол бізге шабыт береді, бізді жандандырады халықтың қолдауы. Сайыскерлердің барлығы жүрек қалауымен сүйіп таңдаған әндерін халық назарына ұсынды. Талай өнерпаздардың қанаттарын қатайтып, шырақтарын жағатын Жасқанат 2014 байқауы биыл да өз жеңімпаздарының өнер жолына бағыт бағдар бермек. Қаламыздың атынан шыққан Нұрдәулет Қадырбековтің бұл сайыста жеңіске жететініне сенімі нық. Осы Жасқанат байқауы өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Бүгін мысалға екінші туры өтіп жатыр, екінші бөлімі өтіп жатыр. Бірінші турдан жақсы айтып, бүкіл балалар жақсы қатысты. Бүгін 21. Мықтылардың мықтысы қалды деп ойлаймын өзім. Бүгінгі уақытта енді осы қайсы болады, мықтылардың ішінен біреуін таңдап шығады, топ жарып шыққан. Мың жүйріктің ішінен бір жүйрік шығады ғой әйтеуір. Жалпы қазылар алқасынан ғой көрермендерге өзімнің шыққан әніме бәріне арзан. Бүкіліне сәттілік, өзіме жеңіс тілеймін енді. Жыл сайын талантты дауыс иелерін іріктеу арқылы әншілік өнерге жол ашатын Жасқанат 2014 байқауы талай өнерпаздардың бағын ашты. Үлкен өнер жолына алғашқы қадам болып есептелетін бұл сайыстың жастар үшін маңыздылығы зор. Мақсат Бисенаев, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Нұрмақов атындағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернаты бастамасымен таным 2014 олимпиадасы өткізілді. Облыстық білім басқармасы мен Сарыарқа дарыны ғылыми әдістемелік орталығының қолдауына ие болған сайысқа әр өңірден 160-қа жуық оқушы қатысты. Олимпиадаға облыстық жалпы білім беру мектептерінің лицей, гимназиялардың 4-ші сынып оқушылары қатысты. 4 пән аралығын қамтыған сайыс мақсаты мемлекеттік тілді насихаттау мен оқушылардың интеллектуалдық қабілетін арттыру. Мектеп директоры Есентай Ашимов жарыс мақсатын былайша түсіндірді. Біздің негізгі мақсатымыз олимпиадалық қозғалысқа демеу көрсету, қолдау көрсету. Жоғары сынып оқушыларының барлығы түрлі деңгейдегі олимпиадаларға қатысады, бірақ бастауыш сыныпта оқитын балалар ол білімнің ең алғашқы сатысын аяқтап жатқаны оларға арналған олимпиадалар көп бола бермейді. Сол мақсатпен де біз осы таным олимпиадасын төменгі сыныпты бітіріп жатқан білімнің ең бірінші сатысын аяқтап жатқан балалардың жалпы дүниетанымын, олардың өмірге дайындығын тексеру мақсатында ұйымдастырдық. Таным 2014 олимпиадасында бағын сынауға келген оқушыларға арнайы қазылар мүшесі де тағайындалған. Тіпті шалғай елді мекендерден де ұстаздар білікті деген оқушыларын алып келген. Осы сайыстың басы қасында жүрген қазылар мүшесінің бірі Салтанат Әбілдина жарыстың басты кезеңдерімен таныстырып өтті. Олимпиада екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде балалар дүниетанудан өмірге негізделген тапсырмаларды орындайды. Екінші айналымда қазақ тілі, орыс тілі, математика пәндерінен тест жұмыстарына жауап береді. Осы балалардың ішінен ең үздік, дарынды деген бала, осы талаптардың барын орындаған бала жеңіске жетеді. Сайысқа қатысушылардың ішінде білім нәрін сусындауға бүлдіршіндеріміздің ынтасы зор екендігін байқадық. Бала тілі бал демекші, балалығын қойып кітап оқуға ден қойған номері 92-ші мектептің оқушысы өзін дарындылар қатарында болған мақтаныш тұтады. Мен олимпиадаға қатысу үшін келдім. Ол жерде дарынды балалар қатысады. Соның ішінде мен дарынды қатысушы балалардың бірімін. Біздің айтқанымыздай оқу инемен құдық қазғандай, ол үшін көп оқу керек, дайындалу керек. Олимпиадаға жиналған дарынды балалар сайысқа тек мықтының жеңетініне сенімді. Жастайынан ізденіс пен талпынысқа жетелейтін осындай жарыстар білім қуған оқушылардың қанаттарына қуат берері сөзсіз. Мақсат Бисенаев, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет: эконом-серия профиль Галтек 53 серии, эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин,
офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Ал Шахтер футбол клубының жетекшілері бас бапкер Виктор Кумыков пен Олықбек Асанбаевтың алдыңғы аптаның жексенбісінде Павлодарда өткен жарыста болмағандарының себебін айтты. Еске сала кетсек, өткен демалыстарда Ертіспен кездесуінде Кумыковтың орнына көмекшісі Олег Корниенко шығып, команданы алға сүйреген еді. Ал кейінірек интернетте Виктор Кумыков кеншілер шаһарының командасымен қош айтысып, қызметін Астана футбол клубында жалғастырады деген ақпарат жарияланған болатын. Бұдан басқа команданың спорттық директоры Олықбек Асанбаевтың да кететіні жайлы сыбыстар шыққан. Ал бүгін Шахтер футбол клубының басшысы Ерден Халилин ол сөзді жоққа шығарып отыр. Айтуынша, команда бас бапкерінің Павлодарға бармауының себебі ауа райының қолайсыздығынан болыпты. Ол күні күннің күрт өзгеруіне байланысты бірқатар тас жолдар жабылған деп түсіндірді Халилин. Кумыков Виктор Балютович ешқандай арыз жазған жоқ. Өзінің орнында жұмысын жалғастырып жатыр. Әртүрлі ақпарат құралдарында болған әртүрлі жағдайлар ол сәйкес келмейді шындыққа. Сондықтан Асанбаев, Кумыков өз орнында Павлодар қаласына Ертіс командасы мен ойынға бара алмай қалған себебі сол күні табиғаттың қолайсыздығына байланысты автожолдардың бәрі жабық болғандықтан ол ойында қатыса алмады. Сочидағы қысқы олимпиадасында қола медальді қанжығасына байлаған Денис Тен шаһарымызға бас сұқты. Спортшының Қарағанды облысына сапары Теміртау қаласынан басталды. Денис бұл жақтағы президент мұражайында жас спортшылар және жанкүйерлермен кездесті. Ал бүгін белгілі спортшыны облыс әкімі де қабылдап, арнайы сыйлықтармен марапаттады. Ресейде өткен олимпиада ойындарында қазақ елінің спортшылары 55 спорт түрінен бақтарын сынаған болатын. Ең кемінде 3 жүлдені қанжығаға байлаймыз деген олардың болжамдары іске аспады. Тек жарыстың конькимен мәнерлеп сырғанау түрінен қола медаліне қол жеткізген Денистен ел мерейін үстем қылды. Кеншілер шаһарына ат басын тіреген спортшы облыс әкімімен кездесті. Аймақ басшысы коньки спортының қас шеберіне сыйлықтарды тапсырып, үлкен жеңістерге жетуін тіледі. Я хочу искренне поздравить с той медалью, которую завоевал на этой олимпиаде. Это Казахстан однозначно. Самая первая за историю независимости, да, именно в этом таком сложном виде спорта, как фигурное катание. И единственная медаль, она для нас не бронзовая, она для нас золотая. Қарағандыға сапарын танымал спортшы металлургтер қаласы Теміртаудан бастапты. Ел басатындағы мұражайды аралаған ол жас спортшылармен кездесті. Жиын барысында ел ертеңгі жастарға пайдалы кеңестер айтып, болашақ жоспарларымен бөлісті. Мен еш таңданбаймын. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың арқасында еліміз үлкен қарқынмен көркейіп келе жатыр. Аз уақыт ішінде елімізді аяғынан тік тұрғызды. Осы кісіден үлгі аламын. Осы кісі сияқты биіктерге көтерілуді армандаймын. Айта кету керек, екінші олимпиаданы басынан кешірген Денис осыдан 4 жыл бұрын Канадада ел намысын қорғап, 16 жасында әлемдік ең жас спортшы атанған еді. Осыдай-ақ тең ағымдағы жылы жыл сайын спортшыға берілетін ең үздік марапатқа ие болды. Бүгінгі кездесу барысында болашақ жоспарымен бөліскен спортшы әлем біріншілігінде 6 жүлдеге қол жеткізіп, биіктерден көрінуді көздеп отырғанын айтты. Талғат Қалиұлы, Олжас Қаббасов, Ерін Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы.
Таир сауда орталығында Таир 4 атты сауда бөлім ашылды. Қала тұрғындары мен қонақтары 1-ші, 2-ші, 3-ші қабаттарда сауда жасаса, 4-ші қабатта демалып, тамақтан алады. Жаңа бөлімнің ашылуы тұтынушыларға да сауда орталығының иелеріне де тиімді болмақ. Сауда үйінде Таир 4 бөлімінің ашылғаны көп болай қойған жоқ. Қалалықтар барлық қабаттағы сауда бөлімшелерінен пайдалы, сапалы, қолжетімді бағамен тауарларды, дәмді тағамдарды сатып алады. Сауда орталығына келген тұтынушылар жаңа үлгідегі ыңғайлы әрі қарапайым жедел сатымен астыңғы үстіңгі қабаттарға мініп түсе алады. Ал эскалаторлар келушілердің тиісті орындарға тез жетуін қамтамасыз етеді. Кең алаңда қатарласа орналасқан сауда бөлімшелерінде түрлі тауарлар көздің жауын алады. Сауда нүктесіндегі алаңның кеңдігіне сай келген қонақтардың ешкімге кедергі келтірмей, еркін сауда жасауына, өзінің таңдаған затын алуына, әрі қыдырып, уақытын қызықты өткізуге болады. Әр дүние орнымен ыңғайлы орналасып, шыныланған төбесі көк әлемінің ғажаптығын көрсетіп тұрғандай әсер береді. Бірінші қабаттағы субұрқақ қараған жанға мөлдір тазалықты сездіріп тұратындай. Дизайнның ерекшелігі қабырғадағы тартымды суреттер, өсіп тұрған гүлдер шуға толы қаладан шаршаған жанның жүйкесін тыныштандырып, көңілге жайлылық сыйлайды. Екі күннен бері уақытын қызықты өткізген тұрғындар Таир 4 бөлімінде 4-ші қабатта тамаша демалып, сауда орнының қызметкерлері түрлі тауар мен тәтті тағамдарымен келген қонақтарға риясыз қызмет жасады. Біз ризамыз 4-ші қабаттағы Таир 4-тің ашылып, тұтынушыларға сапалы қызмет көрсеткенімізге. Сіздер бұл сауда үйінен қажетті дүниелердің барын таба аласыздар. 4-ші қабаттағы фудкорт алаңында Мистраль, Шығыс дәмханасы және балалар ойын алаңы орналасқан. Қиял ғажайыпқа жетелейтін Шығыс үлгісінде әрленген шыға берістегі дәмхана мейрамханаға көбірек ұқсайды. Үлкен жастықтар, түрлі түсті кілем, өрнекті қабырға бәрі-бәрі Шығыс стилінде мейрамханадағыдай көркемделген. Мұнда тағы VIP зал бар. Қонақтар тамақтанатын ол зал жоғары үлгідегі барлық жабдықтармен жабдықталған. Және үстіңгі қабаттағы арнаулы бұрышта сауда үйінің тыныштығы тек сол жерде ғана өзгеріске ұшырайтын балғындар ойын алаңы бар. Онда карусельдер, аттракциондар, ойын автоматтары, сырғанақтар орналасқан. Оған қоса жылжымалы шағын дүкендерде дәмі таңдайында қалатын балмұздақтар сатылады. Мұның бәрі бүлдіршіндердің ата-аналарының қасында қайталанбас балдәуреннің қызықты сәттерін салтанатты тартымды өткізуге лайықталған. Таир 4 сауда бөлімінің ашылу салтанатына орай концертті бағдарлама ұйымдастырылып, түрлі ойындар, мультфильмдердің кейіпкерлері байқаулар өткізілді. Барлық қатысушы балғындарға сауда үйінің атынан сыйлықтар тапсырылды. Мен биіктен жыландай ирелеңдеген сырғанақпен сырғанадым. Аттракцион карусельдер ұнады. Туннель әдемі әрі жұмбақ, батуттарды тамаша. Енді адамдар Таирда тек сауда жасап қоймайды, демалады, тамақ ішеді, қыдырады, уақыттарын тиімді өткізуге тырысады. Жаңабек Нарф, Олжас Қаббасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Аптаның басы дүйсенбіде келіп түскен жаңалықтар рет осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Өнерсеңізбен қоштасамын, амандықтар жүрсейді.